New компаниясының ең басты артықшылығы ол платежный системасы, яғни табысыңызды заңды шығару бағыты. Табысты шығарудың қазіргі таңда екі жолы бар, білесіздер, иә? Яғни ең бірінші жолы упрощенный системаменен, кез келген банковский системамен ақшаңызды шығара берсеңіз болады. Ондай дәрежеге көптеген компаниялар, 80-90% компаниялар қазір бара алмайды, себебі бүкіл табысын 100%-тік внутренний бағытпенен шығарып жатады. Ол, әлбетте, компанияның төмен деңгейінде екендігі, заңдастырылмағанда, жаңағыдай налогтан жалтарғандығының белгісі болады екен. Сол үшін бұл бағытта именно сол заңдылығы үлкен бір преимуществоға айналады, артықшылыққа айналады. Екіншісі, сіз белгілі бір дәрежеге жеткен кезіңізде, яғни сізге үлкен суммалар, үлкен табысқа шыға бастағаныңызда, компанияның тарапынан осындай New Wave карточкасы келеді, визамен договор аударған банковский системный карточкасы келеді. Әрине, бұндай карточканы көптеген компаниялар көрсете алмайды, түсіндіңіз? Сол үшін, менің ойымша, ең басты артықшылық осындай табысыңызды заңды түрде шығару бағыты деп ойлаймын.